Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің физика-техникалық факультеті осы университетіміздің ашылған кезінде алғашқы 4 факультеттің бірі болды. Сондықтан біз алдағы жылы өзіміздің 90 жылдық мерейтойымызды атап өткелі отырған үлкен іргелі білімнің қара шаңырағы болып табыламыз. Біздің факультетте 4 кафедра бар. Олардың ішінде мысалға біліміздің, еліміздің жоғарғы техникалық технологияларын жасайтын бағыттар жақсы қолға алынған, және лабораториялары бар, институттары бар, яғни ашық түрдегі нанотехнология, теориялық және эксперименталдық институт, солардың тарапында жаңадан ашылған бүгінгі заман талабына сай лабораторияларда біздің студенттер өздерінің білімін шыңдайды және үлкен ғылыми өмірге аяқтарын басады деп айтсам да болады. Бакалавриат, магистратура, докторантура бәрін қосқанда біздің физика-техникалық факультетінде 61 оқу бағдарламасы жұмыс атқарып келе жатыр және өте жетістікті табысты осы бағдарламалар жүзеге асырылып отыр деп айтсақ та болады. Халықаралық аккредитациялар орталықтары өте жоғары баға беріп, және біздің физика мамандығы, электроэнергетика, теплоэнергетика мамандықтары осы жыл сайын болып отырған Атамекен жүргізген рейтингінде бірінші орынға шығып отыр. Осы Қазақстан бойынша осы мамандықтарды сапалы дайындайды деген мақсатта. Қазіргі технологияның даму бағыты біздің еліміздің стратегиялық дамуыменен сәйкес болып отыр. Өйткені біздің елімізге мысалға жаңағындай атом электростанциясы керек. Біздің елімізде өзіміздің Байқоңыр ғарыш айлағын меңгеру үшін космостық технологиямен айналысатын бірден бір осы мамандар дайындайтын осы біздің Казгуда болып табылады. Осының бәрі жоғарғы технология болып есептелінеді. Сіздерді физика-техникалық факультетіне шақырамын. Мен 2016 жылы Қазақ ұлттық университеті физика-техникалық факультетінің рет мамандығына түскен болатынмын. Қазіргі таңда бірінші курс докторантымын. Бұл Қазақ ұлттық университетінің физика-техникалық факультеті маған үлкен мүмкіндіктер алып келді. Өйткені ол сабақтан бөлек ғылыммен айналысуға да үлкен мүмкіндіктер жол ашқан болатын. Олай деу себебіміз, бұл факультеттің ішінде көптеген үлкен ғылыми лабораториялық жұмыстар жасауға болады, мүмкіндіктер бар, және де оны айта кететін болсақ, Samsung және Huawei-дің лабораториялық жұмыстарын айтуға болады. Одан бөлек, бізде гидравлика және де пневматикалық жұмыс жасауға арналған үлкен лабораториялық жұмыстар бар. Осы арқылы біз Қазақстанның бәсекеге қабілетті мамандықтарын дайындай аламыз. Біз осы факультетте шеберлігімізді шыңдап, бәсекеге қабілетті маман болып шықтық. Құрметті талапкерлер, мен сізді физика-техникалық факультетінде білім алып, ғылыммен айналысуға шақырамын.